Все, Костом, короче, записи кеттік. Рекурсия деген екен білесінде ма? Yeah. Функция өз-өзін шақырады, по сути. Мысалы, тез мысалы келтіресіз, не болса да, біреулер мұт кетті мүмкін и так далее. Мысалы, ненің факториалы Фибоначчи деген заттар бар, соны рекурсиямен жасалып, өйткені, давайте көрсетейін енді, все-таки мынандай ночной режим жасалып. Типа, 5-тің факториалын, факториалы сол, 5-тің факториалын табу үшін, итак, факториалын сұрап тұрсың да, бірақ факториалын табу үшін сен басқа заттың факториалын табу керексің да, бірінші. Типа, факториалды табу үшін тағы факториалды іздейсің. Мына факториалды табу үшін 4-тің факториалын немесе 4 көбейту 3-тің факториалды іздейсің, и так далее. Сонда рекурсия деген білесіңдер, функция өз-өзін шақырған кезде. И осы факториалды несі қалай жасалады? Java-да мысалы, public static void емес, int бізге функция не факториалдың несін нәтижесін қайтару керек қой. Несін факториал там 20 десек. И не дейміз? Факториалды сұрайды. И бір берілген санның n деген санның факториалын тауып қайтару керек емес. Ол қалай қайтарушы еді? N деген сан беріледі, сол санның факториалын тауып қайтару керек. Не істейміз? Формуласы қалай факториалын біз формуласын жазайықшы. N-нің факториалын не тең? N көбейтілген n минус 1-дің факториалы ғой. Факториал деген қалай жазу керек? Факториал of n минус 1, дұрыс па? N көбейтілген n минус 1-дің факториалы. Мынау енді мынау не болып кетіп тұр, дұрыс па? Функция өз-өзін шақырып тұр да ішінде, ол уже рекурсия болып тұр, дұрыс па? Бірақ рекурсияның несін білесіздер ғой, обязательно рекурсия бір жерде аяқталу керек. Рекурсияны аяқтамасаң, өз-өзін бесконечно шақыра береді. Бесконечно шақыру деген бір жерде памятіміз тұрады, сөйтіп өшеді, стек оверфлоу дейді ғой. Өйткені функцияны шақыру үшін сен памет бөлу керексің, мына функцияға шақырайын деп жатырмын, сол функцияға памет бөлу керексің. Сен оны тоқтамай миллион миллиард рет шақырып кетсең, бір жерде тоқтайды, памет бітеді. Сол үшін тоқтайтын бір условие болу шарт болу керек, бір нәрсе дегенде тоқтату керек. N тең 0-ге немесе мына жерде несі бар екен. N тең 1-ге болса нені қайтарамыз? 0 мен 1-дің факториалын не тең? 1-ге. Осылай дұрыс па? 0 мен 1-ге жетсек 1-ді қайтарамыз. А оған жетпесек 0 мен 1-ге жетпесек. Онда мына формуламен қайтарып отырамыз. Дұрыс па? Тексерсең дұрыс істеу керек. Кішігірім рекурсияның не екенін естеріңе түсірейін деген ғой. Факториал. Дефолс. Факториал. Мысалы там 5-тікі 20 болу керек. Тексерсе. Фибоначчи да сол тема, е? Фибоначчи, персонал Фибоначчи, ол там. N минус 1 Фибоначчи плюс N минус 1. Не, 20 дұрыс, е? Все. Рекурсияны онда білеміз, короче. Енді нелерге көшейік онда. Екі, бізде екі не бар, бүгін қарастыратын мерж сорт, екі сорт бар. Ана сортировкалар білесіңдер, n квадрат олар вообще тормоз сортировкалар басқа. Өте долго істейді ғой. Мыналар енді тезірек болады. Е, мыналардың короче, мына екі сортировканың worst case деп қой, ең жаман прям наихудший жаман варианты ол n квадрат тоже. Наихудший вариант n квадрат тоже, бірақ айтасың да, bubble да n квадрат, null да n квадрат, типа, в чем разница? Еще надо зат бар, average case деген бар. Біз worst case деп сөйлесіп қой, ең жаман уақыты, иә, максималды уақыты. Мында да, мыналарда да ана 3 түзеткен 3 алгоритмда да, мына 2 алгоритмда n квадрат жаман, ең жаман worst case. Бірақ average case деген бар, average деген не? Орташа несі, в среднем қалай қанша жұмыс істейді? В среднем insertion жаңағы selection-дар n квадрат болса, оларда worst case n квадрат, средний n квадрат болса, в среднем да. Мыналарда worst case n квадрат болады, средний n log n болады. N log n, то есть тезірек уже намного. 100 элемент, ой, там 1000 элемент болса, n квадрат деген ол максимум миллион действия, ой, миллион зат ол операция. А n log n деген 1000 көбейтілген 10-ға. То есть 10000. Анау миллион болса, но 10000 болады. Типа существенно разница вот. В среднем деген бір назад бар, average case. Worst case, average case. Түсінді ма? Қазір еще салыстырамыз, керек болса миллисекундтармен көресіңдер, что баблдан намного тез болады. Бірінші мерждан бастайық. Мерж сорт деген бар. Мен кодтарын уже тастап қойдым, кодтарын жазбаймын, өйткені код жазайық десек ана нетіп кетеміз, үлгермей қаламыз. Бірінші мен былай логикасын мына жерден түсіндіремін и кодты кішігірім бүйтіп түсіндіріп нетіп көремін, дұрыс па? Мерж сорт деген былай жұмыс істейді. Бірінші мен массивтерді кішігірім
дұрыс несін сөз сандар жазылайын, чтоб қат түсіндірейін де оңай болған деп. Мысалы андай мәселе 9 5 8 1 8 1 келесі 3 7 6 2 әрі намай көрдім. Осындай мәселе мысалы. И мынандай индекстарына жігі жазып керек емес секілді асыл болған. Мерч сорт деген, мерч деген сөз, кім біледі мерч деген қалай, сақшының аударылма, мерч деген сөз бар, мерге, мерге де қызы. Мерч деген не сөз? Қосу деген сөз. Орысша слияние дейді, сортировка слияние. Қосу, сортировка слияние, бір-бірімен. Мәндерді бір-бірімен жалғастыру, қосу, дұрыс па? Енді логикасы қалай. Сен сөйлескенде мен тоқтап қаламын дедім. Видео зарадты. Так, сөйлескенде. Короче, логикасы қалай, логика былай. Олатта массивті, массивті 2-ге, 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 жартысына, жартысына, жартысына бөле береді. Қазір 8 элемент қол, даже 9 элемент болса да, примерно 4-ге 5 деп бөледі, 5-ті 2-ге 3 деп бөледі, бүйтіп жартылай-жартылай бөле береді. Қандай ойламаңдар, жүрмес тақсан болса ұзындығы қалай бөледі. Примерно бөледі, мысалы 9-тан болса 4-пен 5 деп бөледі, 2-мен 3 деп бөледі. Мен нәзірде қалайсыз, бірінші мынаумен мынаны бөліп тастайды, мынау жарты. И мына жартын бөліп тастайды. И мына өз-өзімен рекурсиямен былай кетеді, мына өз екеуі екі жаққа кетіп қалады, рекурсиямен істелінді. Анау да рекурсия, мынау да рекурсия. Ну, рекурсия ішітесен қазір көрсетіп көрді. Мынау не істейді, мына жартысы, ол жартысы тағы да екіге бөлінеді. Мына 9 бен 5 болады, ну, жартылай жартылай бөлінеді. Ну, 8 бен 1 болады, бүйтіп кетеді. Мынау да сам по себе 3 бен 7 болып бөлініп кетеді. Мынау 6 мен 2 болып бөлініп кетеді. И, короче, максимально бөліне береді, пока емес бір-бір элементке жетпегенше. Сонда мына бір-бір элементке жетті ғой, 9 болып кетеді өз-өзімен, 5 болып кетеді, дұрыс па? Мынау не болады, 8, мынау 1 болады. Сөйтіп бөліне береді да, короче, и уже бір-бір элементтен қалғанда, по сути, не істейді? Уже қосыла бастайды наоборот. Бүйтіп бөлініп, до конца бөлініп кетті, соны бір-бір элемент жеткенде, уже қосыла бастайды. Қосылғанда, бірақ жай қосылмайды, уже сұрыпталып қосылады. То есть қосылып отқанда уже сұрыптау болады. Мысалы, 9 мен 5 бірге қосылу керек қабыратына. Қосылу үшін бірақ 9 мен 5 салыстырасындар да, о дейсіндер бірінші 5 тұру керек, потом 9 тұру керек деп екеуін бейтіп жауап берсін. 8 мен 1 тоже салыстырылып бірге қосылады. Дұрыс па? Таларда 3 пен 7 бейтіп бірінші бөлінеді, потом қайтадан қосылғанда 3 пен 7 болып қосылады. Оны да бөлінеді, потом қосылғанда уже 2 мен 6 болып қосылады. Дұрыс па? Есесіз? Потом 9 мен 9 қосылу керек қой енді. Уже жаңа бірінші 4 болды, соң 2-2 болып кетті, енді 2-2-ден наоборот 4-ке қосылу керек. Дұрыс па? Сонда вообще логикасы былай істейді наоборот. Қосылғанда уже ұзын, уже хотя бы 2 сан болып, мына жақта 2 сан, мына жақта 2 сан қосқанда былай істейді. Мына жерге бір айды қойып аласың да, индекс ай ше, ал мына массивке индекс жай қойып аласың. Мына жерде ай тұрады, мына жерде жей тұрады. Сонда айда тұрған санды, 5-ті мына жерде тұрған санмен салыстырады, қайсы кіші, соны аласың да бірінші жазасың. 5 мен 1-дің қайсы кіші? Бір кіші. Бірді жаздың ба? Бірді жазсаң, мына жерге не болады? J плюс плюс деп, J-ға сәйкес келеді 8-ге. Сосын? J 1-де болды, бірді жазғаннан кейін ол 8-ге келесі санға сәйкес келеді. Сосын? Келесі санға сәйкес келсе, сол тұрған 8, J тұрған сан 8, и I да шықпор 5-де тұр. 5 мен 8 қайсы кіші? 5 кіші. 5-ді жаздың ба? 5-де сәйкес келеді 9-ға барады. Сосын? 9 мен 8 қайсы кіші? 8. 8-дік уже бітті. Біткеннен кейін, мана бір массив біткеннен кейін, бір массив біткеннен кейін. Екінші массивта қалған сандарды бір сақтыра саласың соңына. Сасын? Кешпейдіңіз іш қыздар. Кіріңіз. И мына жерде тұрып саны қарады. Тез айта салайын, дұрыс түсініп отырсыз ба? 3 пен 7, 3 пен 2, 2 келді, 2 де мына жаққа сәйкес кетті, 6-ға. 6 мен 3, 3, 3, 7-ге секіреді, 7 мен 6, 6. Мына массив бітті ғой до конца. Мына жақтың массивін қалғанын жазып саламыз. Сөздің? И соңында, аналар бір өлі сөйлесіп отыр, соңында мыналарды алып тастайын қазір. Тоқтайтын. Фото түсінде отырсың ба? Видео болады ғой, видеоны түсірсең болады. Прям қазір. Дұрыс, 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 дұрыс
Начал режим бумага ломать. Нам астрацулин. Астрацулин был. О. Тогда было астрацулин. Очень понятно. И надо гос слайд. Тест тоже. На Аймонда Трат, J2-де тұрады, Аймонда J2-де. Бір кіші жаздың айнаға секіріп кетті. 5 пен 2 салыстырасын, өйткені мәжді әлі 2-де. 5 пен 2, 2. 3-ке секірді, 2-де емес өз. 5 пен 3, 3. 6-а секіріп кетті J. 6 мен 5, 5. 8-ге секіріп кетті. 8 мен 6-ты, 6. 7 мен 8. Все, мұна массив бітті ма? Мұна массив бітсе. На массивте қалдығын тупа. Ақтырсалыз. Ол еткен ол етек. Бір массивті жүнде ол етек сұрыпталып тұр. Бір соңын ақтырсалыз. Сосын? И все. То есть, логикасы қалай болды. До конца бөліп алу. Бір-бір элементке жеткен жүнде бөліп алу. Сол жинап атқанда, қайттан қосып атқанда элементтерді уже сұрыптап қосу. Түсін екте? Ағай, жеті ма? Оны меньше или равно десең, кіші немесе тең десең, екеуін біреуін алып салады ғой. Оны қатты разница жоқ қой. Ясыз? Енді мен қазір код түсіндіремін. Кодты түсіндіргенде мына бір-бір элементтермен түсіндірсем, түсініксіз болып қой. Ол тура сол жұмыс дейді мен айтқанда, мына бір-бір элементтерді түсіндірсем, қазір түсініксіз болып қой. Сол үшін мен мына соңын түсіндіремін. Как будто біз кодта уже мына соңын жасап жатырмыз, 4 пен 4-ті қосып жатқанда болады. Сұрасыңдар ма? Соны жақсы түсінесіңдер. И мен наны как каким-то образом стоя алу керекпін. А жақтап алыңыз? 1, 5, 8, 9. Ан жақта? 2, 3, 4, 5, 6. Түсір алдың ма? Сұр айтасын. Қазына өшірейін бе. Түсір алдың ма? Мына соңғы 4, 4 деген ол. Мына мына? Иә, иә. Кет. Все дейсін. Онда бейдейік. Қайтына черный қыламыз көздерін жұмында. Бай, бай. Ага. Так, тоқта. Все, айт, қалай болды? 1, 5, 8, 9. А, кто там? А, все, все, дұрыс. 1, 5, 8, 9. 2, 3, 6, 7. Вот, пойди, бір массив тұрады, просто андай логический бөлет та өзі, қаз көрсетті. Өзі кодта бөлет, бірақ мен болады, бөліп көрсетті ғой, сөйлеп суреттен. А бірақ ол, бүйтіп, екі массивқа қазір енді бөлет, қаз көресің. Сонда мынау бір массив болып тұр, просто көріпсіңдер ма? Мына жағы қазір до конца ғой. Қалай әдемі саламын иә? Пикассо. Имеется в виду, мына жағы көріпсіңдер ма? Сам по себе мына жағы сұрыпталып тұр, и мына жағы әдемі сұрыпталып тұр. Бірақ екеуі бір бірімен қосылған жоқ. Түсінесің ғой? Ол стадияға келді. Енді қараңдар. Кодқа барайық. Мөр сұрыпты барайық. Шошымаңды. Бір сұна мөр сұрып шақырамыз, амасыз береді ғой. Нәзерге, сол жақтағы нені береміз? А, бірінші болайды сұнымайшы, маған жетпей тұрып шығып, маған жетпей тұрып. Ең басында, ең басынан бастап айтайын деп отыр. Маған қаз келеміз. Маған қаз келеміз, қараймын. Ең басында біз массивті береміз, мөр сұртқан. Ең сол жақтағы индексін береміз. Бізде мысалы, мына массив болса, читайте, мына массивті біз әлі Считайте, осы массив, басында осы массив берілгенде ойласаңдар. Акашты. Бізде ең соңғы индекс неме? 0. Ең оң жақтағы индекс 7. Массивтің размерін бермейсің, соңғы индекстарын бересің. Мына жақтағы ең индекс, мына жақтағы. 0 мен 7-ні бересің. Мына жерге 0 кетеді. L деген left қой, сол жағындағы индекс. R деген right, оң жағындағы индекс. Дұрыс па? 0 мен 7 келді. Біз не істейміз? 0 7-ден кіші ма дейміз? Типа, сол жағындағы left, right-тан кіші ме деп айтамыз, сол жағы оң жақтан кіші ме. Оны тексерген қазір түсінесіңдер не үшін тексеру керек. Ол рекурсияны тоқтататын зат. Андай ғой, мына жақ 0, мына жақ 7 ғой. Потом біз айттық қой, 2-ге бөлеміз. Мынау 0 болып кетеді, мынау, скажем, 3 болып кетеді. Мына жақта, мына жақ, ана сол жағы 0 мен 3 болса, мына жағы 4 пен 7 болады, дұрыс па? Иә. Индекстерін айтамын. 0 мен 3, 4 пен 7 болады. Бұлай болады да, мына жерде. Басына 0 мен 7 беріледі. Потом ол қазір ішінде көрсетемін. Ол алады да рекурсия арқылы 0 мен 3 деп бөледі да мына жағын. Мына жағын 4 пен 7 деп бөледі. Мынаның өзі бөлінеді ғой тоже опять. 0 мен 1 деп бөлінеді, 2 мен 3 деп бөлінеді. Сөйтіп сөйтіп кете береді ғой. Сонда мынаның өзі бөлініп қалады ғой бір ғана сан болғанда. Иә, индекс 0 болғанда. Сонда 0 мен 0 болып қалады. Left-та 0, right-та 0 болып қалады. Сонда left-та 0, right-та 0 болғанда мынау не істейді? Мынау if уже false болады.
Знаешь, рекурсия тоқтайды да, бәрі артқа қайтып рекурсия, помните? Бір үш-төрт функция шақырып аласың да, бір жерде if тоқтатып қояды да, сол артқа қайтасың. Помните рекурсия? Иә. Шақырасың, тоқтайды да, сол артқа, функциялар артқа қайтады. Сол мынау сол шарт рекурсияны тоқтататын, ұқтыңдар, иә? Иә. Left пен right бірдей болып қалса, или там иә, бір ғана элемент болғанда уже тоқтайды да артқа қайтады. Артқа қайтқанда уже жинай бастайды, бас көресіз. Сонда басына 0 мен 7 беріледі. 0 7-ден кіші ма, left right-тан кіші ма, кіші. Значит, пока нормально, әлі массив ұзын. Әлі бір элементке жетпедік. M деген ол middle, ортасы. Формуламен тауып аласың ба? Left плюс right минус L. Мысалы, қазір тапсаң да, left бізде 0 ғой. 0 плюс 7 минус 0, 7, 7 бөлінген 2, 3. 3 шағы емес, 3 бізде жабады. Демек, 3 деген ол ортасы деп санайды. Демек, ол мынаны? Мынаны ортасы деп алайды, middle деп алайды. Мынаусында left, мынаусында right, мынау middle деп алады. Енді қараңдар, қайтадан өз-өзін шақырады, мерсер. Рекурсия. Өз-өзін шақырады, бірақ мынау сол жағы үшін шақырылады, мынау оң жағы үшін шақырады. Көресің, мынау 0-ден 3-ке дейін включитіна қоса, 0-ден 3-ке дейін қоса, мынау 3 плюс 1, то есть 4-ден 7-ге дейін қоса. Көресің ба? Сол мынау 0 мен 3 деген зат қайтадан жерге 0 мен 3 келеді да, қайтадан оның ортасын табады, сөйтіп кете береді, бөле береді. Сонда мына жер, по идее, по сути, бөле береді мына жер. Бөле береді, бөле береді, бөле береді, бөле береді. Бір кезде left пен right бірдей болып қалады. Упс, значит, бір элементтен болып дейді да. Қайта бастаған кезде қайсы орында болады? Мерж сорт емес уже. Мына бөлу ғой, мына мәселесі бөлу ғой. Мына орында болады. Мынау не істейді? Мерж деген уже қос деген сөз. Қазір қоса бастаймыз, көресіз. Ең ауыр осы функция. Енді былай ғой, сен мерж сортпен кірдің, middle-ын таптың, мынаны шақырғанда ол маған жетіп үлгермейді ғой басында. Мынаны шақырғанда қайтадан мына жаққа кетіп қалады. Маған жеткізбейді, маған жеткізбейді, рекурсия жұмыс істейді ғой. Мынаны шақырғанда қайтадан маған кетіп қалады. Маған қайтадан келеді, ойбай. Маған қайтадан келеді, қайтадан маған кіреді, мынаны шақырады, қайтадан маған кетіп қалады. Маған жете алмайды тұр әлі. Каждый өзі функция маған жете алмайды. Синдромды теманы етпейсің. Типа бар ғой қарандар. Ойбай, не болып кетті мына а жоқ қалған бетек. Мынандай тема бар қарандар. Істеп отырмын. Обрезать. Мына битіп аласың шығар түсінеді. Не сохранить. Не сохранить дегенде ұшып қалдым. Print screen. Чего смеетесь-то? А ну, строй просто. Копирует ты не жопа? Копирует ты не да? Брюли на этнаш? Я на копирует, если я вас получаю. Windows 10 тема сосло. Короче, сохраните слайд. Хотя сохранил один дол. Изображение было. Сохраненный фот. О, ему на ум. Где он? Китий бы. А снимки экрана был на ними. Сидем вот здесь. Да, вот снимки. Шик, шик, шик. Қайда кетті ана біздің суретіміз? Үш қалдың ба? Е, осы бала сұраған несі осы осы? Не сұрайсың сен? Сұрамай қарсын деп. Так, нана, открыть с помощью. Көрші, ана тема, мен рекурсиям былай түсінерім да, обычно. Сонда сендер түсініп болады. Бетім созылып кеттім, созылмайды. Как вам такое Илон Маск изменит? Итке деді ғой мысалы. Суть мынандай ғой, былай жұмыс істейді ғой. Басқа цвет бола ма какой-нибудь? Сары нормально еді, көрініп тұр. Есі ме? Мынаны алсам. Маған көрінбей қалады екен. Қарада да, ақта да көрінетін не цвет бар? Қалың былай ғой, былай. Мынандай лайк ғой. Бірінші маған кірдің ғой,
нормально деген. А мынаны істедім, мынаны шақырғанда оны істейді, мынаны қайтадан шақырып келеді. Дұрыс па? Ол да бүйтіп келе жатқанда мынаны шақырғанда қайтадан бүйтіп қалады. Сонда шыққайсы осылай көрсең күшті. Сонда шыққайсы өзінің мөршіне жете алмайды. Мына жерге сен мөршіне жете алмайсың, мына жерде мөршіне жете алмайсың. Бірақ сен бір кезде тоқтайсың ғой, мынау бүйтіп шақырады да, анау тоқтайды, әлмен әрі бірдей болып қалады ан жақта. Соны қайтады ғой. Сен шақырдың, ол тоқтап қалды, сен қайттың ғой. Сол мынаны шақырдың, ол тоқтап қалды, қайттың. Қайтқаннан кейін мынаны жасайсың. Өрші соғарды қосасың. Қосып болғаннан кейін сен функцияны бәкансы жеттің ғой. Тоже қайтасың. Қайтып болғаннан кейін, мыналарды екеу жасап болғаннан кейін, өрші мынаған келіп мынаны жасайсың. Түсінесің ба? Сен қайтып атқанда мөрждер шақырылдыңыз. Барғанда тек сорт дейсің да, қайтқанда уже мөрш деп объединяешь. Сонда мына мөрш не істейді? Уже бір элементпен бір элемент тоғысады. Мына мөрш уже екі элементпен екі элемент тоғысады. Түсінесің ба? Мына мөрш уже төртпен төрт тоғысады деген секілді. Сонша қинау болсын. Тошып отырсың сен деп қазір. Қызық емес бізге. Қарай келе. Короче, түсінікті. Қайтып жатқанда рекурсияны осылай түсіндірмесе адам түсінбейді рекурсияны. Әйдеп. Қайтып жатқанда енді кодқа кірейік. Кодымызға не айтқан? Чорны белый отырып не істейміз кешіріңіз. Енді мерж дейміз не беріп жатырмыз? Left, middle, right. Енді ортасын енді мынау индекс бар еще. Еще индекстар. Енді осы жерде жаңағы біздің немізге қайтайық. Бізде қандай сандар болды? Өсіп қалды. 1, 3, 6, 7. Жоқ, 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 жоқ. Жана, сегіз сан қойын. Бәсе, мына орал деп қой. Екі шалды жеті. Екі шалды жеті. Сол сан жұрттан, ойнысы тапқас қой. Орал деп. Бәсе, мен де чөт түсінбе алып. Асы не сұрады? Қазір түсіндірем қай жерде тоқтағанымды. Читайте, мына мөрш жұмысты келатыр да, мөрш. Ана мөрш айттым ғой, басында түсіндіру маған неудобно. Бір элементті бір элемент қосқанда ол көрсету қиын да. Читайте, ол бірінен бірді қосты, қайтадан мөрш шақырдық, екі мен екіні қосты. И қайтадан мөрш шақырып, уже мынаны қосайық деп отырмыз. Мына жерде төрт пен төрт болып тұр, читайте. Мына төртеуі сортталған өздері. И мына төртеуі сортталған болып тұр. Енді мына төртеуін қосу керек болып отырмыз. Түсінесің ба? Соны сұрап отырсыз сіз? Сол. А, сол айтасың, все, кешіріңіз. Қазір нормально все? Сразу же, все. И считайте, біз уже алгоритм соңында келе жатырмыз да, соңғы мөрш жасау керек. Төрт пен төрт мөрш қылу керек. Маған солай түсіндіру ыңғайлы да, просто түсінесің ба? Енді қараңдар, мөрш дедік, маған онда не кетеді? Маған кетеді л, нөл кетеді, маған кетеді жеті, дұрыс па? Нөл мен жеті, маған үш кетеді жаңа, ортасы үш қой бізде. Кеттік. Мынау енді ұзын немножко қалды, бірақ оңай қазір түсінесің. Мәселе келді, үш, біз жазып отырайық иә бәрін, чтоб ұмытып кетпейтін де. Left бізде 0, иә? Right бізде 7 мына жерде. Middle бізде 3. Кеттік. А, бізде енді қараңдар, N1, N2 деген бар, олар не үшін керек? N1 деген біз айттық қой жаңа, мына сол жағын, оң жағын бөлек ұстау керек біз. Дұрыс па? Екеуін бөлек ұстау керек біз, потом қосу керек бұл бір-біріне. Помниш? Мына жақтан I жүреді, мына жақтан J жүреді. Сол үшін оны істегісі келіп отыр. Ол екі бөлек массив қосылып отыр. Left деген массив, right деген массив. Не үшін? Ол атта мына жағын отдельно бөліп алып, міне бүйтіп біткісі келіп жатыр қараңдар. Бүйтіп лефт деген мынау лефт деген массив болады. Мынау райт деген отдельно екеуі бөлек массив болғысын деп жатыр. Солай оған жұмыс істей алмай аласыз көресіңдер. Түсінесіңдер ма? Сонда қараңдар, ол не үшін мына N1, N2 не үшін керек? N1 деген лефттің ұзындығы, N2 деген райт массивтің ұзындығы. По сути, біздің кезіміз, біздің случайымызда екеуі де төрттен төрт болып тұр. Мәселе санасаңдар, middle деген бізде үш, иә? Минус 0 плюс 4. Сонда 4 қой ма? Размер 4. Сол жақтың массивінің мына ұзындығы 4 қылып тұр ма? Мына ұзындығы. И мына ұзындығында санау үшін біз істейді. 7 минус 3 4. Просто басқа кездерде разный болып қой ма? Массив 90 болса 4 пен 5 болуы мүмкін. Сонда N1 4, мынау 5 болуы мүмкін да, сол үшін да. А біздің санау керек, түсінесің ба? Бізде бірақ 4-ке 4 болып тұр. Енді түсінікті, иә? Left деген массив бізде размер 4, right деген массив тоже размер 4. Түсінікті ма? Сөйтіп жасап алды. Алардың индекстарын жазып қояйық. Көздерің ауыратынын түсінемін, кешіріңіздер. Мен де көзім ауырып отыр кішігірім. Енді ары қарай кеттік. Біздің мынау ар деген біздің массив қой. Үлкен массив. Ар деген біздің мына үстіндегі үлкен ұзын массив қой, мынау ар ғой, мынау ар. Дұрыс па? Мынау left.
No. Right. Дұрысты? Сұмасы ма? Есте? Левттегі массивқа біздің массивтің басынан бастап ортасынан бәрін копирте. Тупа ма жақтысын? Бір, бірдіна жеге, бесті, сегізді, тоғыз копирте. Түсінді ма? Енді мұна формен жүгіретті бәрін массивтің ортасынан бастап соңына дейін райтқа копирте деп береді. Ма жақты. 2, 3, 6, 7. Осы істе болады. Потом есте? Жаңа мен айтқан, помните, ай мен джей. Ай мына жақпен жүгіреді, но ай мына жақпен жүгіреді, джей мына жақпен жүгіреді. Ай лифт қармаған, джей райтқа айналады. Жаңа айтпады ғой, екеуі тұрады, екеуін кішкентай айналамызды жазамыз, ай плюс плюс, там джей плюс плюс, секіріп отырамыз. Сол тема кетіп отыр. Не болады тұр? Кей деген бар, еще нұрып, кей деген элға теңестіреді. Кей деген бізде бар, оны қазақта не үшін керек? Кей деген басын элға теңестіреді, элға тең болады, тоже нөлге тең болады. Ай деген мына массивқа керек, ол лефтқа. J деген райтқа керек болса, K деген бізде тоже индекс, бірақ ол маған керек болады. Мынау K мына жерде тұр, түсінесің бе? K деген мына массив үшін индекс тоже. Қатты түсінесің бе? Ал кеттік. Мынаны не үшін тексереді? Мына жерде уже цикл кетіп отыр. I N1-ден кіші болу керек, J N2-ден кіші болу керек дегеніміз ол мынау. I бүйтіп кетіп қалмау керек, массивтің сыртына кетіп қалмау керек дейміз. Мынау N1 ғой, массивтің размері N1 ғой. Түсінесің бе? I N1-ден асып кетпеу керек, демек мына сол лефттегі массивтан шығып кетпеу керек сыртына, J N2-ден аспау керек деген сөз. Иә, мына массивтің сыртына шығып кетпеу керек деген сөз. Түсінесің бе? Соны екеуін тексересің. Пока мен I N1-ден кіші және J N2-ден кіші, пока мен екеуі де до конца жеткен жоқ, массивтің соңына жеткен жоқ. Түсінесің бе? Не істейміз? Екеуі жеткен жоқ қой пока, екеуі де нөлде тұр, жеткен жоқ. Не істейміз? Салыстырамыз. Лефттің I-да тұрған саны кіші ма немесе тең ба райттың J-да тұрған саны? Жаңа мен айтқан тема. Мына айда тұрған сан 1. 2-ден кіші ма? Кіші ғой, лефттағы кіші ғой. Не істейміз? R K-ға, помните, мен K-ді не үшін жаздым? K қазір мына санды қайда жазатынын соны айтып отыр. R K-ға не жазамыз? Лефттағы сан жазамыз, өйткені ол кіші екен. Демек мен 1-ді аламын да, мына жерге жазамын. Хотя и так 1 тұр, но это совпадение просто. Түсінесің бе? Содан не істеймін? I плюс плюс, мен мына 1-ді жазып қойдым, ол маған керек жоқ қой. I плюс плюс ары қайда кетеді? Түсінесің бе? Мен жаңа айтқан тема, сендер оңай түсінесің. Бірақ мен еще не істеу керекпін, кейді де жылжыту керекпін, дұрыс па? Өйткені мен бірді жазып қойдым, оны орнына жүрсе. Кейді де жылжыту керекпін, келесі санды маған жазамын деген сөз, бестің орнына жазамын. Сонда не істейді, мына if бітеді ғой, и мына жерде не бар? Түсінесің бе? Лефттен жазсаңдар айды өсіресіңдер, райттан жазсаңдар жейді өсіресіңдер, в любом случае кейді өсіресіңдер жазып қойған. Түсінікті ма? До какого момента істейміз, пока емес екеуінің біреуі асып кетпейді, өзі массивынан асып кетпейді, до конца жеткенше дейін. Түсінесің бе? Или ай до конца жеткенге дейін, или джей до конца жеткенге дейін, екеуінің біреуі жеткізсе тоқтайсыз. Енді до конца істеп сияқты түсінесің бе? Енді айна жетіп тұр ма? 5 пен 2-ні салыстырамыз, е? Қайсы кіші? 2. 2-ні кей тұрған жерге жазамыз. Кей плюс плюс, дұрыс па? Дұрыс па? Джейді не істейміз? Плюс плюс. Түсінесің бе? Қайтадан 5 ай айда тұр, 5-те J 3-те тұр. 5 пен 3, 3 кіші. 3-ті K тұрған жерге жазамыз, K индексіне, A, K плюс плюс. 3-ті жазып болдық па, значит, тоже J плюс плюс. Дұрыс екен. 6 мен 5 па? 5-ті жазамыз. I плюс плюс, е? 8 пен 6, 6-ті жазамыз. J плюс плюс. J әлі заканс жеткен жоқ, әлі бір сан бар. 7-ні мен 8, 7-ні жазамыз. J плюс плюс, енді қараңдар. До конца жеттік па? Мынау жетті, мынау үлгерген жоқ, мынау жетті ба? Хотя біреу жетсе не болады? Мынау фолс болады мынау. Мынау фолс болса, мына цикл демек неме? Бітті. Цикл бітті. Цикл бітеді, когда екеуінің хотя бы біреу жеткенде до конца. Бірақ мен айтып едім ғой жаңа, мынау ең екеуі қалып қалды ғой. Мен айна жетіп тұр да, байқұс күтіп 8-дігім жазады деп мысалы. Дұрыс па? Мен не істеймін? Мына жерде менде екі while бар. Мына while лефттің қалдықтарын жазып салу үшін біз мен массивтің соңына. Мына while райттан бір нәрсе қалып қалса сол қалдықты маған жазып салу. Мына екі while-дың тек қана біреуі істейді. Екеуі де істемейді. Неге? Өйткені по-любому сен мында, по-любому мына жерде екеуінің біреуі до конца жетіп қалады ғой. Екеуінің біреуі до конца жетеді, как минимум, ну, по-любому біреуі жетеді до конца. Біреуі жетсе, значит, мына екеуінің біреуі ғана істейді. Мысалы, біздің случайда лефттар ғана қалды ғой, әлі N1-ден кіші ғой, айда шықпыр. Оны істейді, лефттардың қалдықтарын до конца арға жазып сен. Демек 8 мен 9-ын өзеге до конца жазып сен.
Дұрыс па? Жазады, жазады, кей мына жерде болады. Кей плюс плюс деп кей мына жаққа кетіп қалады уже, конечно. 9 жазып болғаннан кейін кей плюс плюс болады. Но 9 жазып болғаннан кейін ай мына жерге келеді, мына жерге келеді, содан кейін секіріп мына жерге кетіп қалады. Но главное біз жазып тастадық. Сосын енді мына жерде сен 1 2 3 5 не? Мына 6 7 8 9. Сосын болды. Не просто соңын ғана көрсеттім. Но по сути басынан бері сөйтіп келеді да. Бір-бір элемент болғанда да сөйтіп, екі екілерден қосқанда сөйтіп, сөйтіп мен соңын ғана түсіндірдім. Өйткені соңын түсіндірген сендер, понятно дейсіңдер. Сұрақ. Қазір емес сол енді. Сабақтан кейін үйрену керек. Қорқпады ма? Кодты жібермей қорқты. Сұрақ бар ма? Мынаның енді жұмысын тексерейік, ол уақытпен операциямен қазір оны операцияда отырмай қояйық, просто уақытпен тексеріп алайық өзім үшін. Қараңдар. Несін жазайық? Мойында бір массив құрайық. Давайте массив құрайық, қалай құрамыз? Int. New int. Размер. Давайте бір 100 мың десек. 100 мың дейік пока. Рандоммен толтырайық. Кезде соқ сандарын толтырайық. Білемін так. For i тең нөлден i кіші r точка length-дан иә дұрыс i плюс плюс не істейміз r ей бізге рандом керек иә рандом деген класс па еді жаңада рандом rnd тең нөл рандом естеріңде ма білмейсіңдер ма не ол мынандай специальный класс жавада мына пакетте жатыр оны істеп кетейін бір ішінен не шығады қазір қараңдар арай типа арайға жазамыз мына rnd деген жаңағы объектіні құрдым ғой объект rnd рандом соның next int деген бар ол любой сан бе а сен еще не жазып қойсаң болады скажем максимум сандар мыңнан аспасын деген сөз типа нөлден мыңға дейін сандармен толтырып береді случайно любой ұзақ болып кетпейді потом потом мерч жасау керек иә бірақ мерч жасамай тұрып уақытты засекать ету керек иә етек уақыт миллисекундтарды аламыз қазір лонг старт дейік бастапқы уақыт системнен current real time десек мынау не істейді қазіргі уақыттың алады да соның миллисекунд қанша миллисекунд бар соны жаттап алады типа бір какой то уақыттан бір санайды да сколько то миллисекунд жаттап алады содан кейін біз не істейміз мерч сорт деген класстың ішінде мерч сорт деген функциямыз бар жаңағы соның ішіне массив береміз нөлевой индекс береміз и соңғы индексті ала береміз r length минус бір десе соңғы индекс битсек ұзындығы битсек соңғы индекс берді и тура осындай тема но end деген иә біту уақыт типа сорт жасалып қалған ғой мерч сорт біраз жасалады да бір екі секундта сол болғаннан кейін тағы бір уақыт қалған сонда мынау бұрынғы уақыт сортировка бір екі секундтан кейін тағы бір уақыт қалған екеуін эндтан стартты минус қылсаң екеуінің разницасын көрсетеді қанша миллисекунд екеуінің арасы қанша миллисекунд болды екі уақыттың арасы дұрыс па мен не істеймін система принтл бүйтіп жазып қояйық мерч сорт бүйтейік плюс энд минус ойбай стар плюс дейік та миллисеконд қанша миллисекунд алды иә секунд алды давайте көрейік ибай оны сорттаған сорттамағанда тексеру керек қой ладно давай тексерейік 100 мың нені 100 мың санды 32 миллисекундта сорттайды екен ол 1 секундта 1000 миллисекунд бар сонда қанша 1 секунд 1 33 1 бөлінген 33 секунд дұрыс па дұрыс па жоқ 1 бөлінген 32 32 бөлінген 1 деген ол 32 секунд а 1 бөлінген 32 секунд деген секундтың 32-нің бірі ғой секундта 32 зат болса соның бірі ғой типа өте тез короче 1000 миллисекунд деген ол 1 секунд 1000 миллисекунд деген ол 1 секунд қой соның 32 миллисекундын алды дұрыс па мысалы не десек вообще сорттадым сортпадым может сорттаған жоқ өте көре салды қалай сорт көремін сорттаған сорттаған көрсін давайте кішігірім жүз сан алсақ иә потом қайтадан өсіреміз жарай ма а то ұзақ болады мынандай функция жасайық функция емес давайте осыны көре салайықшы народ
сорттағаннан кейін, сорттамағаннан кейін көрейік. Мына жерге, мына жерге. И сорттағаннан кейін, мысалы, Ford Int number. Мында тема білесіңдер ғой? Иә. System of print n дейміз да, и мына жерге system of print деген. Дұрыс па? О сорттамай тұрғанда көрсетіп алайық. И сорттап болғаннан кейін көрсетейік. Окей? А то мен түсінбей жүрмін, реально сорттап отырмын, өтірік. Жұсам мен пока. Мен саған арасында правил болсы көріп па? Айтпайсын сразу. Оказывается, кто отрасын этот провал. Алка, давай. Возьмем за брал арту. Басы нам надо я, Масик, кольми? Сандар, басы досы надо? Что кольми арасы? Тоғыз ветер полагат. А сорт того мимо, тоғыз сексен. Жүз саны. Значит, тұрсе, сорт того, дұрыс деп тұр. Единственный момент, просто точно тексеру үшін істедім, а так намаған керек емес. Алып тастайын. Именно алып тастайын. Енді қараңдар, қанша болды жаңа, 100 мың сан болды ма? Давайте, 10 миллион дейік. 10 миллион санды қаншада сортта дейік. Уже ойланып тұр, почти 2 секунд. Почти 2 секунд. 10 миллион сан. Нормально ғой? Адам сорт көрейік па? Давай баблды көрейік. Адам сорт? Адам сорт. Адам сорт та сай. Қиын болады. Баблды тез жасаш, мынау қалай? Public static. Салыстырайық баблмен салыстырайық. Давай эффективный. Ну и жазып берем. Давай жазып берем. Видеоға жазып берем. Ин, ар. Анау жаңа сұрап алып тұрған нәрсең. Эффективно деген андай ғой? Сол ғой? Типа. Так қалай еді? For int i, i тең 0-ден бе? Иә, i. Кете бер. 0-ден i кіші, r length иә. Минус 1 народ. Біз айтқанбыз анай. 7 сан болса 6 6 даже итерация жетеді дегенбіз. Кіші кірмейді, максималь эффективность. Одан кейін еще один for иә. Дұрыс па? Только мына жерде. Ау. Мына жерге еще. Не болмайды дейді. Неге? Массивтің ұзындығын біле керек сол. Н деген бар, просто Н деген мен алмай тұрмын өзіне. И помните, соңғы соңғы элементтерді салыстыруға болмайды деген тема былай жазылады. Күдік. Типа i 0 болғанда разница жоқ, минус 0 деген не имеет значение, как будто. Бірақ келесі итерацияда i 1 болады ғой. i 1 болғанда минус 1 деген уже минус 2, сен соңына тағы бірден жетпей қаласың, бір элемент соңына. Соңына дейін тағы чуть-чуть жетпей қаласың. i 3 болғанда мынау минус 3 болып кетеді, еще чуть-чуть жетпей қаласың. Сыныпта минус i дейсің. Надеюсь, түсінікті түсінікті болмаса өздерің түсініп алдың. Бір адам деді. Қазан деді біреу күтеміз деп. Ии деп дейсің. Мынау бірақ тек салыстырмау ішіне рас. Ана қыз жазып отыр. Жазыңыз, жазыңыз. Видеода бар. Жазыңыз. Мен көрсеткім келмеп еді просто, ладно. Видеоға кетіп қалды. Мынаны біраз сен мынаны жасадың болсын ба? Просто не істедім, жартылай типа сразу саппорт қалатын болса, типа бульонмен жасасам. Нені қалай жасау керек жаңағы? Білмейді. Лишний итерация жасамайтындай. Соны жасайық па? Вай. Оны өздерің жасаңдаршы, кішігірім өздерің жасайшы. И не істейміз? If r j ма? Үлкен иә, дұрыс па? Иә. То не істейміз? Айнымалы ашылай сақтап тұрып. Осы жерге. Мына жерге айналасы ашылай. Народ, сөйлеспендер е? Темп, просто темп пісірақ шығады. Темпке не дейміз? R, J-ді жазайық, дұрыс па? R, J-дің орнына жазайық. R, J плюс 1-ді. И R, J плюс 1-дің орнына жазайық. Темпті. Енді қарандар, разница. Мынау қанша, давайте миллион емес. 100 мың алайықшы хотя бы, например. Өйткен бабылдарды қазір күтеміз, шай ішу керек болады. 100 мың сан е, просто. Мерч қанша істеді?
Это вот, 30-32 секунд. Енді бабылды бұл. Бабылға не керек емес, индекстар керек емес, просто массив берсен болу. Давайте неэффективный порядок. Неэффективный, мынаның өзі қиын болады. И то мынау жартылай дейтін, и то қиын болады, қараңдар. Қойна ма? Қазақ келеді, қазақ келеді. Білген мен шай ішкіне отырдым. А? Ағаса күтек па? Сен мен жаттым ба? Қазақ келеді. 22 секунд. Неэффективный дейсі? 33 көбейтілген 22 қанша? Где-то 660 лет больше, да? 600-700 раз больше. Ничего. Тиімді десеш, тиімді. Тиімді, тиімді мекен, вебсорт. Оказывается, разница бар. Average case деген осы, типа, пистолет. Ага, бабусоттың бір жақсы қысқа бұл жазылмасын. Вообще лучший вариант бар. Түк жазбасаң болады. Вообще қиналмайсың. Пистолет қызесің. Иә, түк жазбасаң болады. Соқтадым, білесің. Қалай? Соқтадым. Неме дейді? Қалай? Соқтадым. Бағын сорттайды ғой, мен көбірме түсініп тұрмын сорттайды. Дұрыс сорттайды. Мен жауап жазып жүрген біраз жыл болды, он шақты жыл болды, білем сорттайды. Ол мен ол үйрендім. Просто ол 100 мың не ма? 100 мың көбейту 100 мың операция почти. Соны күтті қой біз жаңа. Короче, түсінікті, е? Мөрші тоқтаттық онда, е? Жәре ма? Енді қайда кетеміз? Нан қойсай. Енді кетеміз екінші сортировкаға, еткен уақыт сонда көрмес. Қанша уақытымыз қалды? Жатшал. Е, народ, давайте, тездетейік. А то, қазір үлгірмей қаламыз. Қат, нормал ма, е? Қара қылайын ба? Қала қаласыңыз көзбе осы, батыр. Осы, қазіргі, қазір жастар слабый деп айтады ғой, анда. Қазір жастар слабый деп айтады да. Кім айтатынын білмеймін, бірақ айтады. Все. Енді екінші сортировка. Надо за. Оған мен например деп салам деген. Мынаны жазсам болайын деп екен. Қоя ма деп. Былай короче қанайды. Мерч деген сөз түсіндіңдер иә? Қосу, слияние иә? Quick sort деген бар. Аты өзі айтып тұр, быстрый сортировка. Quick sort, иә? Ол былай жұмыс істейді. Ол да рекурсия болды ма? Мынандай сандар болсын басында. 10 7 4 9 7 4 9 1 и, скажем, 5 болсын. Индекстер кетті. Дұрыс па? Қатты ғой. Не quick sort деген былай жұмыс істейді. Мен бүйтіп сап қойым әдемілеп. Уақыт кетіп отыр ма саған? Вот то, әдемі дандай, андай. Индустардың видеоларын ғой күшті бүйтіп. Иә, үндісті дүние. So when I keep, нелерін нете алмаймыз, иә? Акцент алай. Короче, қиын акцент. В общем, quick sort-тан мынандай нәрсе бар. Quick sort алады да, мына элементтердің біреуін таңдап алады любой біреу. Любой біреуін таңдап алады да, сол элементке pivot деген ат беріп қояды. Pivot деген акасы орысша стержень екен, стержень деген қазақша қалай? Стержень деген бүйтіп ұстап тұратын зат қой, короче, любой нәрсені ұстап бүйтіп. Трек. Трек иә, трек деген. По идее, любойын алуға болады, любойын. Просто мен жазған код. И, в общем, любой на андай, в среднем, бәрі код. Соңында сан алсады, соңында қандай сан тұр, 5. Дұрыс па? Біз 5 аламыз да, pivot деп жазып аламыз, в общем. И не істейміз, мына соңғы қалған санға дейін, мына соңғы қалған санға тиіспейміз, оғанға дейін жүгіру керекпіз. Жүгіргенде былай жүгіреміз. Мына чуть түсірсем жақсы еді, ладно, үсті кетіп қалдым ба? Жүгіргенде былай жүгіремін, народ. Басында I да мұнда тұрады, J да мұнда тұрады. Мұқият қараңыздар. Айда, J да мұнда тұрады. Потом, бай болады.
Джей ол жүгіру үшін. Ай просто спокойно тұру үшін қасыз. Джей не істей, Джей тұрған жерде тек сересіндер. Джей тұрған жердегі сан пайваттан кіші немесе тең ба? Біздің пайват дейсі қо? Кіші немесе тең ба? Жоқ, значит, Джей қайда арғарай кетеді. Джей нәжі кетеді, Джей плюс плюс бұл. Джейті пайваттан кіші тең ба? Жоқ. Дұрыс ба? Пайваттан, Джейті бестен демек, пайват бізде бес қо? Болмасы арғарай кетеді, Джей нәжі кетеді ұже? Төрт пайваттан кіші немесе тең ба? Джей тұрған жермен ай тұрған жердің екі санын ауыстыру керек демек. Қат сүндесінде не е? Пока не үшінде сұлағатымыз кірші. Қат сауымдар сүндесінде. Суть мынандай бар. Пока суть мынандай салайшы, чтобы сендер түсініватқанды. Суть массивтің сол жағында, ана пайваттымыз бар ғой бес. Массивтің сол жағында бестен кішірек сандарды жинау. Оң жағында үлкенірек сандарды жинау. Пайваттың үлкендеу, оңға кетеді, үлкендеуі пайваттан кішілері сол жаққа кетеді деген сөз. Оған ғана жетеміз қазір. Мынаны түсіндіріп алайыншы өзі. Осы сұрақты мен жақсы көремін. Қорықпа. Не дедік? Джей тұрған жерде 4-5-тен кіші ма? 4-пен 10-ды не істейміз? Ауыстырамыз, е? Көрші, ауыстыр. Ауыстырған не болады? Уже ай бізге уже не істеу керек? Ай телесі бар көрбейді көрім. Ай тұрған жерге біз жазып қойдық. Ай типа қай жерге жазу керек қарап тұрады да? Біз төртті ауыстырғаннан кейін, төртті жазғаннан кейін айына жаққа көрсе келесіне дейді. Нәжі күтіп тұр. Заместите? Я заместите. Шефе деп. Джей арғарай кетеді. Джей тұрған жер, 9 памятқан кіші ма? Жоқ. Джей ана жүгіре береді ғой бізге, ай күтіп тұрады. Ай не істейді, не үшін күтіп, келесі сан осы жерге келеді деп күтеді. 1-5 памятқан кіші ма? Немістен ба? Иә. Демек Джей тұрған жер мен ай тұрған жердің сандары ауысады, дұрыс па? 1 мен 7. Осы. Джей пайватқа дейін жүгіреді. Мына жерге дейін. Маған тиіспейміз мынау, и так біздің неміз ғой. Дұрыс па? Енді мынау ай жазып, айды жазыңдар ма бірге? Ай тұрған жерге бір жазыңдар ғой. Демек ай келесіге барады ғой. Дұрыс па? Ай тұрған жерге бірді жазыңдар, келесі тұр. Енді мынау бір суть қандай? Джей доказа жеткен кезде, ана пайватқа дейін жеткен кезде. Біз аламыз да пайват деген санды аламыз да, 5 аламыз да. Ай тұрған жерге екеуін тағы ауыстырамыз. 5 пен 10 тағы да ауыстырамыз. Джей до конца жеткенде келесі жерге айна жерге бірді жазды ғой, келесі мына жерге ғой, айна жерге болды. Демек сол жермен пайват екеуін ауыстырамыз. Соны ауыстырғанда қалай болып қалады? 5 көрдің ба сен? Пайваттың сол жағында одан кішірек сандар, оң жағында үлкенірек сандар ап шығады. Түсінесің ба? Енді ары қарай естіп осы жерге дейін түсінікті ма? Иә. Точно. Индекстарды жазып қояйын. Ай қайда тұр, мен айына жетіп тұр ғой, иә? Ай, оның орнына 5 келді, сол жерде айына жетіп тұр ғой, алай кетпейді. Жай ғой, кетіп қалды, жай жоқ. Кіріп кетіп қалды. Енді суть қандай? Нәжіге дейін түсінікті ма? Девушка, сізге түсінікті ма? Суть қандай? Ай тұрған жерді, мына 5-ті, типа, өз орнына тұр деп санаймыз да? Сол, 5-тің сол жағы отдельно қарасты ма? Оң жағы отдельно рекурсивно. Мынау рекурсивно былай қалады, мынау былай қалады да, тура сол зат қайтадан істелді. Мына жерден пайват аласыңдар, мына жақтан тоже өзі пайват аласыңдар, жүгіресіңдер деп қайда. Үлкен массивқа істеген зат енді мына жағына сол жағына отдельно істелді, оң жағына отдельно істелді. Ана жақта да пайват аласың, мына жақта пайват аласың, рекурсия арқылы кетіп қалады. Сөйтіп, массив екі есе пример, екі есе емес енді парасын бөліне береді да, уже бірге жеткенде уже болып сұрыпталып дейміз. Түсінікті? То есть мына жерде қалай болады? Мына жерде мына жақты скажем да, мынау кішкентай ғой, неудобно. 9-7 қалай болады? 10-ды пайват қыла алады, иә, дұрыс па? Мына жерде ай мен жер қайтадан бастайды, жүгіреді. 9-10-дан кіші ма? Кіші. Видите, мына жерде 10 максимальный болған, неудобно. И сен сұрағыңа келген. Түсінікті, иә? Иә. Сен сұрағың керек, сен айттың. Ай мына жерде бір емес, бес емес, бір тұрса. Ең кішкентай, ең үлкен сандық қалса, онда мынаны түсініп отырсыңдар ғой? Иә. Типа дұрыс емес, как сказать? Былай болады, логика солай болады. Онда ай джи сонымен барады ғой. Ау, нетпе ғой. Көздерін жұмыңдар. Давай быстрее. Все. Аламыз. Короче, мынандай логика, кім сұрағы жақсы, уважаю деп.
бізде бір сандар түрі, мысалы, 2, там, 9, 3, 7, 8, и какой-то бір түрден әпті. И сен нан аласың, пайрат деп нан аласың, дұрыс па? Бірді аласың. Сол үшін сен бірден кіші сан таппайсың, бірден кіші сан таппайсың, жүгіресің, және жүгіре бер, жүгіре бер, сон бірін естейсің, но айна жетті ала, да сипап күтіп, шо таң дұр. Бірден екіні ауыстырасы аласың, дұрыс. Бұлай болды да, сон бірді тоқтып нетпейсің, и мұнау алады да, абылай кетіп қолады өзі. Нажа жоқ, потому что былай кетеді. Но она их хватит, уже на зерне икона ласа, да, сидит здесь, ик опять пошли делать хват. Что там, здесь, наверное, джек пайвет и так далее. Солшин, пайвет дурс пайвал на ласа, или ин кшкинта, или ин лькому каса, который где-то вот там на лес, кширек или лькой нарекса на ласа, на нем жумусы кобиет жумусы. Жумусы кобиет. Право, и так сот тала, но жумусы кобиет. Согласны, ма? Вахта хата сырды. Солшин, мега скорстетный код, солнце на лап, пайвет тупо, он даже карамет. Соңынан аласал. А сендерге үйгі задание болар. Каким-то оқым пайвотты дұрыс таңдау. Кішігірім орташа, ортаға жақын сан таңдау. Интернетте іздеңдер. Бірақ, средний значение табамын деп, мысалы, бізде алтақ сан ғой. А сендерде бір 10 миллион сан болса, 10 миллион санның средний іздеп кетіп. Жүгірім десең, ол наоборот сол жаққа уақыт кетіп қалады. Сен как-то эффективно істеу керек. Біреулер бүйтіп айтады, мен 10 миллион санды бүйтіп жүгіріп шығамын да, соның ең ортасын табамын деп. Сол мен уақыт кетіп қалады. Түсінікті ғой, сол үшін интернетте іздеңдер. Любой болған деп, да тролли ғой емес енді. Кішігірім приличный спонсор деп қой. Жоқ, осы алгоритмі кетпеу керек, просто эффективно қылып көріңдер. Мерчті тоже мерчті. И сонда маған былай көрсетесіңдер. Мен сендерге берген кодты запускать етесіңдер уақытқа. И тура сол массивпен өз кодтарын запускать етесіңдер. Оны қазір көрсетемін қалай істеу керек. Массивті конверт етіп алады. Сөйтіп екеуінің разницасы болса, сенің нең біраз енді бір хотя бір 10-20% тезірек болса, 20% хотя бы. 10% хотя бы. То мен еще сен түсіндіріп бере алсаң, мен былай мынандай өзгерістер істедім деп. И сендер жазып алам, типа соңында уже РК бір бітіп жатқанда какой бонустар береміз. Хорошо? Yes, yes. Мынау түсінікті ма? Енді ана идея түсіндіріп көрейік. Мысалы қалай жаңа өтірік жазсақ, 9 7 1 6 4 дейсіз. Ну, примерно кете берсін. Енді кодтан қарағанда мына тема. Ну, анадан азырақ бөлшті. Все, я қазір. Ертерек шығамыз там, қайтамыз құртын. Ертерек шығамыз. Quicksort деген, Quicksort шақырыла. Тура жаңағыдай массив береді. И сол жақтағы индекс береді. Бізде ол 0, на индекс 0, и соңғы индекс 5. 0 мен 5 береді. Просто даже, почему-то left right емес, low high деп істеген жақсы. А так считайте, low left right по сути. И на тема истерінде ғой. Yeah. Пока мес бүйтіп бір білін жетпегенше ол left пен right. Рекурсияны шақыра береміз. А жеткенде уже тоқтаймыз. Бітті, значит, отсортировал мына жерде. Енді қараңдар, самый логика мына жерде кетіп тұр. Partition деген зат бар. Мынаға жетеміз ана мектепте. Partition деген затқа не береді? 0 мен 5 береді, иә, нашым случай. Partition-ға кеттік. Мына жерге 0 келді, 5 келді. Көрдіңдер ма? Соңғы индекстарға санды ала саламыз да, пайвет қыла саламыз. Тупой выбор да, тупой выбор. Жаңа айтып едім ғой, массивтің соңғы индексін, хай деген ең соңғы индекс қой. Бес қой біздің индексі. Сол санды ала саламыз да, массивтің ішінде пайвет қыла саламыз. Демек біз пайвет қылып төрт таба салып отырмыз өзі. Yes, yes. А сендер кішігірім көріңдер деп па? Қалай? Ну и кур. И за кур. Ты не угадаешь, значит, сандар всегда по-разному жутит. О, фиг. Пауза на хлоп, да? Слишком опоздал, да? Yeah. Короче, сонг элемент алдым, да, пайват қаласамыз. Айды лоу минус один қылды, не үшін ол бүйтіп істеген кір өзінше. Умный қылып істеген, білмеймін, зачем мен? Короче, помните, мен айтып едім ғой, ай мен жай мына жерде басталады деп едім ғой? Ай тұрады, жай жүгіреді деп айтып едім ғой?
Ол айды нөлден емес, айды минус бірден баставады да. Смысл қандай? Қазір, бір әсе жазамыз деген кезде, ол атта ай плюс плюс деп бәжеге жазып табады да, сразу потом жазатын жерге. Ну, сол логика просто, минус бірден баставады, почему-то. Бір смысл бар, значит. Ойланған жоқ. Дәре ме? Иә? А J нөлден басталады, көресіңдер. Ай минус бірден басталады. J бар емес, бар екен. J нөлден басталады, дәл қазір тупа жүгіреді. Ең сол жақтағы еңістен нөлден 5-ке дейін жүгіреді. 5 қоспайды, түсінесің бе? 5-те индексті қоспайды. Неге? Өйткені біз наған дейін жүгіреміз, пайвотқа тиіспейміз. 5-ке дейін. Түсінесің бе? Пайвот өйткені біз соңында ауыстыра салушы едік қой, мына ортасындағы бір жерімен, помните? Сол үшін пайвотқа дейін жүгіреміз. Енді мынандай логика. Қараңдар, қатты түсінікті. Изи ма? Егер RJ J бірінші нөлде тұрады, мына жерде тұрады. Егер RJ пайвоттан кіші немесе тең болса, RJ дегеніміз не? 2, дұрыс па? Кіші немесе тең болса не істейміз? Ай плюс плюс көрінемі айды алып келіп алдыр. Айна жетті тұрды ғой. Айдына жеге алып келіп алады. Нөлге. Е? Естейді? Ар ай мен ар жайды бір мен алысып тұрады. Мына жерде бірақ бір өзі мен алысып тұрды. Түк болмайды ясын ба? Екеуі де бір жетті тұр, өзі мен алысып тұр. Ол басында сөйтіп тұрып отыр. Сонда түк өзгеріс жоқ. Екі қалады орында. Кеттік. Алыстырып болғаннан кейін сапынау сапа просто. Түсінесің ба? Ар ай мен ар жайдың сапы просто. Алысып болғаннан кейін не істейміз? J плюс плюс. J кетті уже. Ай қалды, J кетті. Ай пока шта қалды. Айға секрет, өйткені ай мына жерге екіні жазып қойды ғой, шытай. Мына жерге уже теңге жазуға болмайды, қазір ай секірейін деп тұр. Ай секірейін деп тұр, қорықпаңдар. J келеді, 9 кіші ма пайвоттан? Жоқ, J++. Түсінесің ба? 7 кіші ма? Жоқ, J++. 1 кіші ма? Кіші. Онда не? Кіші болса. Айды секіртіп алады, бірінші көрінді ма? Айды мына жерге әкеліп алады. Айды мына жерге әкеліп алады. Короче, мына жерге айды әкеліп алады. И 9 мен J тұрған жерде 9 мен 1 ауыстырды, дұрыс па? Ауыстырды. Міне, екен ауыстырды, потом опять J++, J мына жерге келді. 6 4-тен кіші ма? Жоқ, пайвоттан жоқ. Всё, J++ J наған жеткенде уже бітеді. Мынаны тиісуге болмайды, дұрыс. Хайға дейін дедік қой. Хайға дейін. Хайға кірмейді, дұрыс па? Содан кейін не болады? Біткеннен кейін мынау бітті ғой, for получается. For біткеннен кейін не істейді? Народ, R хай деген жаңа бізде пайвот тұрған сан ғой. Пайвоттың өзі ғой, 4 деген саны. 4 саны кіммен ауыстырады? R i плюс 1-мен ауыстырады. Бізде i мына жерде тұрды ғой. Мына жерде тұрғанда біз мына бірді уже жазып алдық қой. Демек мына жерге секіртіп алады да i плюс 1, то есть мына 7-ні 4-мен ауыстырады. Түсінесің ба? Мына жерге 4 келеді, мына жерге 7 келеді. Ай плюс, пока айына жетіп тұр, просто ай плюс 1-ге 4 мен 7 ауыстырып алады да. Соны істейді. Қараңдар, мынау важный. Return ай плюс 1. Return ай плюс 1 деген қайсын қайтарады? Жоқ, айына жетіп тұр ғой әлде шықпыр. Ай плюс 1 деген индекс қой. Иә, 2-ні қайтарады. Не үшін 2 деген индексті қайтарады бізге? Мына жерде пайвот тұр деген сөз ғой. Түсінесің ба? Маған тиіспе мына жерде пайвот тұр. Бөлінсең, екінің сол жағы былай отдельно бөл, оң жағы отдельно бөл дейміз. Міне қараңдар, екіні қайтардық қой. Ай плюс қайда қайтардық оны? Мына жерге қайтардық. Неге пи деп атадық? Пайвот индекс. Пайвоттың индексі 2 жаңағы. Түсінесің ба? Онда не істейді мынау? О, понял дейді да, пайвот индексті түсіндім, қай жерде пайвот тұрғанын. Не істейді? Қайтадан өз өзін шақырады, квиксорт, рекурсия. Нөлден пайвот индексқа жетпей, сол жағын сұрыптайды қайтадан бастап, жаңағы пайвот деп қайтадан жүгіреді. Мынау пайвоттан кейін и до конца оң жағын сұрыптайды. Түсінесің ба? Типа мына жағы отдельно кетеді, мына жағы отдельно кетеді и каждыйында қайтадан өздерінің пайвоттары болады, мынаның өзі пайвоты болады, сөйтіп сөйтіп бөліне береді. И какой то момент лоу мен хай бірдей болып қалғанда, уже элемент қалғанда, значит бәрі сұрыпталды. Фокус есть? Болмайды, сен соны қорқып отырсың ба? Болмайды, былай. Расслабление, тыңдашы. Бұл жұмыс опоздал деп. Түсінбей қалдыңыз ба? Қиын болғанда зат эффективный. Енді мынаны жазып көрейік па? Мистер уақытын көре салайық па? Жазған да жазылып тұр ғой. Шақыра салайық па? Бұл арнадан өтеді. Атай. Пайвотты дұрыс таңдасаңдар жақсы еді да. Біз өтірік ұрып деп ұра салып отырмыз ғой. Сол үшін тез болмайды. Қараңдар. Мөр сұрып бүйтіп қояйық, мына жерге quick sort деген класс мен дайындап қойғам, сендерге жіберемін, қорықпаңдар.
Осы. Ой. Осы. Дұрыс па? А мөр сұрт қанша болды? Бір тағы қарасақ мөр сұртты. Мына жерде мөр сұрт бар ғой, намного быстрее всё. 100 мың санға да, хотя бы 100 мың санға. 38 миллисекунд, е? На уже бір, 1-2 секунд болды. Кетейін, но мөр жемес қой. Тор сұлма? А, енді қарандар. Миллион дейік. Ақырында көтерейік. Повышаем ставки. Значит, кішірек болғанда нормально, значит. Миллион 826 ма? А мынау? 826 мынау? 219, е? Уже 4 есе болады, е? Жаңа бірдей, уже 4 есе, бір мені. Просто, ең аяқ Енді қарандар, 10 миллион. Кеттік. Жаңа бірдей болды, енді 4 есе болды, енді қанша есе болды екен. То есть сан өсе баста, quick sort to be дейді басты. Потому что вот жизнь сонна енді жүгіруге көп байып қайды. Солай қойдым, не қас көлік. Так, мөрт сорт. Бірде 7 секунд. Мөрт сорт. Мынау. Жоқ, олай емес енді. Бабыл емес қой сөйтеке. Или солай деп. Бірде 7. Короче, саны өсе баса, көлік түбі дейді бастайды. 17 береді. Бұрау қазір, біраз кітаптар 25 береді дейді. Бақты сатын. Жоқ, 20 басып кетті. Ағай, ортасын табу үшін мектеп ала ма? Ай, күтпейміз бе? Айтай өзі. Типа, до того не верим, да? Айтай өзі және. Смело, әңгіме айтайық. Мысалы, 10 миллион деген сол санын екіге бөліп, и потом там 500 мың шығады ғой, сол егер 500 мың... 10 миллион екіге бөлсең 5 миллион шығады. А, мысалы, 5 миллион. Сол арендесінің ішінде болса, сол саннан бастаймыз. А егер болмаса... Стикур сей, стикур. Мен кодын жібересің. Мен кодын жібересің. Өз кодын жібересің. Короче, власти сендер вот народ харанда, сендер курс сай, вах чуть бы дермит бы. Ты был ты хуй. Папа давай, я не знаю, да, я крошки. Но хат ты ведь где слишком брат? Вот тот сын, да? Опа! 60 секунд. А ну а что, бердежит, не? Он был уже канче сидит вот. Былай сейсіндер нағы қарындар. Мысал мен екі сортировкам бір массивпен еткім келеді. Міне, мынау рандоммен жасаладым ғой. Екінші массивке тура осылай рандом десем, оның рандомдары сандар басқа болады, и может чуть выгоднее болады, понимаете? Сонымен былай істесем болады. Ана алам, көк сортты алам. Ана, көрсеттім ғой. Көк сортқа қачу әделіне көрсету ке, мысал. Оған бейтем, ана алам, кооперт едем. Сортына жек қоям. Әжі қоям. Әжі құры старт деген өзде ұжы бар, басына лонг деген алып салып түсіп, біз ұжы қорқып қойдық оларды. Ен әжерге бейтем қарандар. Тур осы массивті копиерт етуге ол бұлай. Рандом болғаннан кейін, жоң нормаль. Арды ба дейінде қарандар. Арды клоун жасайын. Анда циркта да клоун жүрді жоқ ол емес. Кловерт деген сөз. Сонда менде екі массив бәрін бірдей, сандары да бірдей жүрді. Рандомный сандар да бірдей. Зато, андай, атмаску ұмайды да, сен ананы рандомный сандар лучше еді деген атмаску ұмайды. Сонасын ма? И мен R2-ны ұжын анам берем. Сонасын ма? Quick sort-қа. И мынау уже quick sort-қым. Вақытты. Так, 10 миллион емес, жаңа шошу отырмай, миллион берсін. Миллион болады. Осылай, бір массивпен, бірдей массивпен. Менікін и плюс өздерікін салыстырып көрмей. Жаңағы 4 есе деген тема. Если сендердікі, мысалы, 218 менікі, сендердікі 180 хотя бы примерно болса, бірақ үлкенірек сандармен нетіп көріндір, хотя бы от минимум миллион, 5 миллион деп көріндір, 4-5 миллион. На кодты жіберем, телеграмға бүгін. Сұрау жоқ болса, түсінікті болса. Ағай, сонда ертең тапсырма. Ертең күшті тапсырма. Андай, көресізді ғашық боласыз.
Андай, короче.